Хабарын жалғастырамыз. Әйелдердің зейнет жасы төмендетілуі мүмкін. Үкімет оны қайта қарастыруды көздеп отыр. Премьер-министрдің бірінші орынбасары Алихан Смайловтың айтуынша, тиісті орындар әйелдердің зейнет жасын азайту ұсынысын жан-жақты сараптауға кіріскен. Оған себеп, өткенде президент жанындағы қоғамдық сенім ұлттық кеңесінде әйелдердің зейнет жасын 55-ке дейін түсіру ұсынылып еді. Дегенмен, үкімет әлем халқының өмір сүру ұзақтығы артып бара жатқанын алға тартып, демек зейнет жасы да ұлғаю керек дейді. Бұл туралы бізге толығырақ айтып беру үшін астаналық тілшіміз Ербол Тұрынбет қазір бізбен тікелей байланысқа шығып тұр. Ербол, кеш жарық, Смайловтың сөзінен кейін енді жуық арада өзгеріс болуы мүмкін бе? Армысын Ерлан Би, зейнеткерлік жасырық жасы қазір қоғамда жиі талқыланатын тақырыптардың бірі болғанымен, әзірге өзгеріс болады деу қиын. Өйткені әзірге айтылған ұсынысты тек қарастырып қана жатырым. Жалпы осы әңгімеге арқау болған 6-шы 42 күнгі президент жанындағы қоғамдық сенім кеңесінің отырысында айтылған ұсыныс еді. Онда қоғам белсенділері әйелдердің зейнет жасын 55-ке дейін төмендету керектігін айтқанда, премьер-министрдің бірінші орынбасары Алихан Смайлов айтуынша, оны бүкіл тиісті орындар қаперге алған. Дегенмен мәселенің екінші қыры да бар дейді ол. Мәселен, бүгінде әлем халқының өмір сүру жасы ұлғайып барады. Көп жерде әйелдер 65-67 жаста зейнетке шығып жатады. Дегенмен ұлғайып бара жатқандардың ішінде қазақстандықтар да бар. Сондықтан өмір сүру жасының артуы зейнет жасын өсіруге алып келді дейді ол. Бүкіл әлемде әйелдер 65-67 жастан зейнетке шығады. Өткені өмір сүру ұзақтығы артып барады. Біздің елде де сондай үрдіс байқалады. 65 жастан асқандардың үлесі 7%-дан асты. Дегенмен ұсынысты қарастырып жатырмыз. Тиісті органдар әрқайсысы өз көзқарасын білдіретін болады. Не де болса енді зейнет жасы сөз болды ғой. Қоғам пікірін тыңдап көрдіңдер ме? Әлбетте, жұртшылық зейнет жасының төмендегенін қалайды, қарапайым тұрғындардың айтуынша. Қазіргі 58 жас былай тұрсын, бұрынғыда 55 жастың өзі ауырлық етеді деген пікірде. Өйткені, жасы ұлғайған адамға біздің қоғамда жұмыс табыла бермейді. Ең басты қиындық осы. Әсіресе жалғызбасты әйелдердің жағдайында отбасын асырау, бала шағаның керек жарағын қамтамасыз ету үлкен ауыртпалық салады. Ал жалақыны күреп табатын жерлерде жұмыс істейтін негізінен жас мамандары. Елу үштің өз бізге ауыр жұмыс дегенге. Елу бестегілер вообще жұмыс істемейді, ауыр жұмысты неғылымы. Өйткені жасы келген кісілер қиналады ғой. Көп жүреді, алмайды жас үлкен кісілерді. Жастар керек дейді. Семьяны асырайым деп, әйтеу бар мүмкіншілігінше жұмыс істейді ғой. Мамандығы болмаса да, әйтеу асырайды. Сондықтан олар тез қартаяды. Мұнан қалды көп балалы аналарға өте қиын. Даже 53 жасқа жетеді ма, жетпейді ма? Бүгінде еліміздегі әйелдер санына келсек, 58 жасқа дейінгі еңбекке қабілетті әйелдер қауымының саны 5,5 миллионды құрайды. Оның арғы жағында 59 және одан үлкен жастағылар, яғни зейнет жасындағылар 1,5 миллион адам. Енді бұл сандар алдағы уақытта өзгере бермек, өйткені 2027 жылға дейін әрбір жарты жыл сайын бір жасқа ұлғайып отырады. Сөйтіп, межелі уақытта әйелдердің зейнетке шығу жасы ерлермен бірге 63-ке жетеді. Үкіметтің жоспары солай. В 2018 жылы әйелдер зейнетке 58 жас алтайда шықса, 2019 жылы биыл 59 жаста шығады. Мысалы үшін 1960 жылы 20 қазанда дүниеге келген әйел 2019 жылдың 20 қазанында 59 жасында шығады. Осылайша әйелдердің зейнет жасына қатысты ұсыныс айтылғанымен, ол бүгін ертең өзгеріс енгізіледі деген сөз емес, әзірге өзгеріс енгізу мүмкіндіктері қарастырылып жатыр. Алматы, сөз сіздерде. Рахмет, Ербол. Астанадан тікелей байланысқа шыққан әріптесім Ербол Тұрымбет болатын.